Бүгін елбасы Алматыға ұшып келді. Мегаполистің жастары Нұрсұлтан Назарбаевты гүлшоқтарымен қарсы алды. Бүгінгінің белсенді буыны тұңғыш президентке шексіз қамқорлығымен қолдауы, тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуына қосқан баға жетпес үлесі үшін алғыстарын жеткізді. Ұшақ басқышынан түсіп келе жатқан елбасыны алматылық жастар осылай қуана қарсы алды. Нұрсұлтан Назарбаев өзі күтпеген, алайда тосын сый жасаған оларға алғысын айтты. Қаладағы барлық жоғары оқу орнының студенттерін біріктіретін G38 ұйымының мүшелері бастамашыл болған шараға 2000 тәлімгер қатысып, тұңғыш президентке ризашылықпен алғызыл гүлдерін ұсынды. Ал жастармен тілдескен елбасы оларға жаңа президентке қолдау көрсету керектігін жеткізді. Жастар жылымен тұспа-тұс бізге елбасымыз тосын сый жасады. Бұл біздің университетіміздің ұлттық университет атауын алу болып табылады. Сондықтан да қара шаңырағымызда қарагөз қыздарымыздың атынан елбасымызға шын жүректен алғысымызды, ризашылығымызды білдіреміз. Бізге артқан сенімін ақтаймыз деген үміттеміз. Елбасының қамқорлығы жастарды қанаттандыра түсті. Мәселен, мегаполисте 2020 жылға дейінгі жастардың жол картасы іске асып жатыр. Ал Алматы жастары қалалық тұрғын үй бағдарламасы арқылы жас отбасылар алғашқы жарнасыз 5% несиемен жеңілдетілген ипотекаға қол жеткізе алады. Көшбасшының тапсырмасына сәйкес алып шаһарда былтыр бірнеше жатақхана іске қосылды. Биыл тағы 2680 орынға арналған 5 жатақхана салу жоспарда бар. Біздің тұңғыш президентімізге деген алғысымызды білдіруге келіп отырмыз. Шынайы алғысымызды, себебі біз сол кісінің арқасында осындай бүгінгі Қазақстанда өмір сүріп жатырмыз. Және де әр қазақстандықтың басқа шетелдіктері қарағанда тегін түрде білім алуға, және де тегін түрде балабақшаға баруға барлығы осы жаз бүгінгі күнгі халық үшін жасалған. Сонымен қатар елбасының 5 әлеуметтік бастамасы арқылы қалада білім гранттары 1,5 есе өсіп 28 мың грантқа жетті. Алматыда тұрмысы төмен отбасылардың үздік оқушыларына осы айдан бастап стипендия беріліп жатыр. Атап айтсақ, жоғары оқу орындары мен колледждердің студенттеріне ай сайын 10 мың теңге, ал мектеп оқушыларына 5 мың теңгеден. Мен Алматы қаласының өз университетінің жастарының атынан сол кісіге үлкен алғыс білдіргім келеді, себебі грантта оқып жоғары білім алу мүмкіндігіңіз бар, және де осы бүгін біз үшін үлкен мереке. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қалада лофт орталығы жұмыс істейді. Мұнда коворкинг орталық, жастарға қызмет көрсету аймағы, еріктілер корпусы мен жатақханаға кураторлық көрсету орындары, шеберханалар да бар. Жастармен жұмыс істеу орталығының желісі құрылды. Жамбыл атындағы кітапхана қайта жаңғырды. Кейінгі 2 жылда жастар арасындағы жұмыссыздық 7,1%-дан 6,4%-ға азайған. 20 мыңнан астам адам, немесе өтініш бергендердің 91% жұмысқа орналасты. Осылайша мегаполистегі іргелістердің ілгерілегенін айтқан жастар өнерлерін де көрсетіп, елбасымен бірге ән де шырқан.